Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Биылғы жазда шегірткелерден қауіп бар. Әсіресе оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстарында марокколық шегіртке жаппай таралуы мүмкін. Бұл туралы үкімет отырысында фитосанитариялық қауіпсіздіктің жай-күйі туралы баяндаған ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары Арман Евниев мәлімдеді. Ағымдағы жылы зиянды және аса қауіпті зиянды организмдер мен карантиндік объектілердің 5 миллион гектардан астам аумағы анықталған. Оларға қарсы тұру үшін биыл республикалық бюджеттен 3 миллиард 570 миллион теңге бөлініп отыр. Қазірдің өзінде пестицидтерді сатып алу конкурстары аяқталды. Оның ішіне оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстар бойынша аса қауіпті зиянды организмдерге қарсы химиялық заттарды жеткізушілер айқындалды. Қалған өңірлер бойынша конкурстық рәсімдер жалғасуда. Мароккалық шегірткенің жаппай таралуы оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстарында күтілуде. Осы өңірлерде мароккалық шегірткеге қарсы 640 мың гектарды өңдеу жоспарланады. Облыстар әкімдіктеріне жедел штабтар құруды ұсынамыз. Саяқ шегіртке тектестерге баса назар аудару қажет. Ағымдағы жылы жергілікті атқарушы органдар 408 мың гектар жерді өңдеуге 317 миллион теңге бөлді. Қолдағы ақпаратқа сәйкес облыстар әкімдіктерінің барлығы бірдей бұл мақсаттарға қаражат көздемеген. Солтүстік Қазақстан облысының 127 елді мекен су басуы мүмкін. Күн күрт жылынса еріген қар суынан қауіп бар. Ал синоптиктер осы аптаның өзінде ауа температурасы плюс 10 градусқа дейін жоғарылайды деп отыр. Қазір су тасқының алдын алу мақсатында арнайы штаб құрылды. Мамандардың айтуынша былтыр су басу қаупі жоғары елді мекендердің саны 100-ге тарта болса, биыл Есіл өзенінің бойлай орналасқан 127 ауыл ерекше бақылауға алынған. Облыс орталығында болса Заречный кенті мен Ойғала ықшам ауданы қауіп аймақ саналады. Тасқын сәуірдің 5-ні мен 6-сынан басталуы мүмкін, дейді мамандар. Қазір Есіл өзендегі мұз қабатының қалыңдығы кей жерлерде 79 сантиметрге дейін барады. Ал Сергеевка су қоймасындағы су көлемі 623 миллион текше метр, яғни 90%-ға толып тұр. В случае повышения температурных показателей. Ауа температурасы жылы бастағаннан аудандарда жедел штаб құрылады. Олар тәулік бойы жағдайды бізге жеткізіп отырады. Егерде жағдай ушығатын болса, қосымша күш құрылымдары жұмылдырылады. Оған қоса министрдің бұйрығымен басқа өңірдің құтқарушылары да қашанда көмекке келуге дайын. Алайда өз күшіміз жеткілікті болады деп ойлаймын. Бүгін ел парламенті Сенатың бір топ депутаты Астанадағы нөмірі 68-де 665 әскери бөліміне барды. Ондағы мақсат қызметкерлердің жұмысы мен тұрмысы туралы білу. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұсынған 5 әлеуметтік бастаманың мән маңызы негізгі тетіктерін түсіндіру. Жиын барысында депутаттар әлеуметтік жаңғырудың жолдарын баяндады. Әсіресе 7-20-25 бағдарламасы кеңінен талқыланды. Бұл ретте айта кету керек, әскери қызметшілерді баспанамен қамту бойынша қолдау қуатты. Мәселен, отбасы мүшелерінің әрқайсына, яғни бір адамға шаққанда 18 шаршы метр беру есептелінген. Соған сай қаржы да бөлінеді. Ал жоғарыда айтқан әлеуметтік жаңа бағдарлама саптағы азаматтардың пәтерлі болуына одан әрсеп. Бүгінгі қатысып отырған азаматтардың ай сайын осы ақша арнайы шоттарына кем дегенде 180-190 мың теңгеден кеп түсіп отырады. Сондықтан сол ақшаны жинап пәтер сатып алуға мүмкіншіліктері бар. Содан кейін енді елбасының 5 бастамасы, сол 5 бастамаға байланысты бүгін осы әскери азаматтарға, әскери қызметте жүрген азаматтарға түсіндірме бердік. Мен ойымша өте бір жақсы жоғары деңгейде кездесу өтті. Алматы Қазақ ұлттық аграрлық университетінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Назарбаев білім және ғылым орталығы ашылды. Онда озық үлгіде жабдықталған елбасы кітапханасы, достық студенттік ассамблеясы және мұражай орналасқан. Музейде президенттің өнегелі ғұмырынан сыр шертетін фотодеректер мен маңызды құжаттар қойылған. Мемлекет басшысының тәуелсіздік тұғырын бекіту жолындағы еңбек жылнамасы да жинақталған. Алдағы уақытта орталық ғылыми жұмыстармен айналысып, білім ғылым және тәжірибені ұштастыратын орынға айналады, дейді ғалымдар. Инновация білім саласында болатын болса, екінші мына біздің мәдениет өнер саласында мына тұлғалар арқылы жастарды тәрбиелеу ең маңызды алдымыздағы ең үлкен құндылықты жасалып отырған іс-шараларымыз ол енді елбасы арқылы, елбасының өмір жолы арқылы жастарымызды тәрбиелеу ең басты мақсатымыздың бірі ретінде біз қолға алып отырмыз.
Павлодар облысы Ақсу қаласына қарасты Береке ауылы мектебінің асханасының тамағынан ішек ауруларын қоздыратын таяқшалар табылды. Ата-аналар арыз түсірген соң ғана тексеру жүргізілген. Олардың айтуынша балаларға берілетін тамақтың сапасы нашар екенін біле тұра мектеп басшылығы еш шара қолданбаған. Ал сес қызметінің мамандары бірқатар заң бұзу деректерін анықтады. Тіпті ыстық тамақ әзірлеуге қажетті азық-түліктің сапа сертификаты болмаған. Ал зертханалық сараптама сорпа мен көкөністен ішек бактериясының бар екенін көрсетті. Мектепте 350-ге жуық оқушы дәріс алады, 120 балаға тамақ тегін беріледі. Тексеру комиссиясы асхананы жалға алған кәсіпкерге 50 мың теңге көлемінде айыппұл салды. Заң ретінде арендатормен бірге шартты бұзамыз, басқаша процедураны, конкурс процедураны жасаймыз. И әрине, бұл басқа арендатормен бұл мәселені тез шешуге тырысамыз. Біздің көңіліміз осылай. Бұл күнде Ресейдің атынан өнер көрсетіп жүрген белгілі шахматшы жерлесіміз Бибісара Асаубаеваға жала жапқан ресейлік жаттықтырушы Евгений Салженкин әлемдегі барлық турнирлерден 18 айға шеттетілді. Халықаралық шахмат федерациясы осындай шешім қабылдады. Бұл туралы ұлттық арнаға жеке сұхбат берген Бибісараның адвокаты Александр Добровинский мәлімдеді. Ресейдегі көптеген ірі бизнесмендер мен әйгілі шоу-бизнес өкілдерінің адвокаты ретінде танылған маманның айтуынша, федерация өкілдері Уругвайда өткен чемпионат кезіндегі Бибісараның барлық ойынын қайта қарап, оның ешбір айлы әрекетсіз таза жеңгені туралы 30 беттен тұратын зерттеуін жариялаған. Енді осы материалдардың барлығы 21 сәуірде Бибісара Асаубаеваның шағымы бойынша өтетін Мәскеу сотының отырысында қаралады. Александр Добровинский 14 жастағы чемпионның жарыстарда ғана емес, сотта да жеңіске жететіні толық сенімді. Естеріңізге сала кетейін, былтыр Евгений Салженкин Бибісара Асаубаеваны электронды құралдар мен гроссмейстерлердің көмегімен ойнайтын спортшы деп айыптаған. Господин Салаженкин был отстранен. Салаженкин мырза шахматпен айналысудың барлық түрінен шеттетілді. Яғни ол жаттықтырушы ретінде де, кеңесші ретінде де жарыстарға қатыса алмайды. Тіпті біреумен еріп баруға да тыйым салынған. Оған тек қана ас үйде отырып алып, компьютермен шахмат ойнауға ғана рұқсат. Бұл өте дұрыс шешім және біз судьядан оны іске тіркеуді сұраймыз. Біз Салаженкиннен 6 миллион рубль өндіріп алғалы отырмыз. Бірақ мәселе ақшада емес. Бастысы, Бибісараның адал ойыншы екенін дәлелдеу керек. Біз тіпті, егер Салаженкин жала жапқан мойындап, жария түрде кешірім сұраса, істі бейбіт түрде шешуге де дайынбыз. Мен Бибісараның ісі бойынша адвокат ретінде бір тиын да алмаймын, себебі маған әділдік керек. Ал әлемнің 5 дүркін чемпионы жалақорлардың құрбаны болмауы керек. Ал Францияда бүгін теміржол қызметкерлерінің ауқымды әрі ұзақ ереуілі басталды. Наразылық акциясы маусым айына дейін әр аптаның 5-ші жұмыс күнінің екеуінде өткізіліп тұрады. Бұл туралы халықаралық француз радиосы хабарлады. Ереуіл үкіметтің француз теміржолдары ұлттық компаниясын реформалау туралы ұсынысына қарсы өтіп жатыр. Бұл шара осы салада бәсекелестікті арттыруға бағытталған. Сонымен бірге реформа аясында теміржолшыларға арналған жеңілдіктерді алып тастау және олардың мәртебесін жалдамалы жұмысшылар деп өзгерту өзделген. Кәсіподақтардың пікірінше осы өзгерістен кейін ұлттық компанияға жекеге өту қауіпі төнуі мүмкін. Бүгінгі ереуіл кезінде Францияда жүрдек пойыздардың тек 12% ғана қатынап жатыр. Францияда бұдан бөлек әуе энергетикалық компаниялар қызметкерлері, студенттер мен қоқыс тазартушылар ереуілде аяқталған жоқ. Қытайда алуан түрлі өсімдіктер гүл ашты. Көздің жауын алатын әдемі құбылысты жергілікті тұрғындар мен туристер қызықтап жатыр. Айналадан көктемнің иісі сезіліп, табиғаттың түрленіп жатқаны қуантады дейді олар. Әсіресе Мингша тауы баурайында гүлдеп жатқан өрік ағаштарын тамашалауға арнайы барып жатырғандардың қарасы көп. Тіптен студенттер осы гүлдердің арасына барып, айналадағы сұлулықтың айнымастай суретін салып жатыр. Ал Личон қаласында 27 мың гектар аумаққа созылған форзиция гүлдері Тайхан тауын алтын көрпемен жапқандай әсер қалдырады. Көктемнің шуақты күні адамдар отбасылары жақын туыстармен бірге ерекше құбылысты тамашалап, фотосурет пен бейне камераға түсіріп жатыр. Астрахань облысына қарасты Краснояр ауданында Наурыз мерекесі тойланды. Бұл жолы халық Алча ауылында бас қосты. Мұнда түрлі ұлт өкілдері жиналып, салт дәстүрлерін паш етті. Айтулы шарада бауырсақ таратылып, Наурыз көжесін алды. Ал өзбек ұлтының өкілдері қазан-қазан палау пісіріп, ұлттық тағамнан дәм татқызды. Краснояр ауданында 17 мыңға жуық қазақ тұрады. Сондай-ақ 54 өзге ұлт өкілдері бір-бірімен тату тәтті өмір сүруде. Олар жылда Наурыз мерекесін асыға күтіп, ерекше көңіл-күймен тойлайды. Достықтың жалауын көтеріп, әз Наурызда бас қосқан халық ақжарма тілектерін айтып, мәре сәре болды. Наурыз айдың қасымы, бақыт байы қатымы, жәрі жылдың
біздің Россияға келіп тұрғанымызға тәуелдеріміздің бүйіл дүз жыл бөлет бір ғасыр. Бірақ өзіміздің қазақ қанымыз, жүрегіміз қазақ деп соғады. Бүткіл қазақстандыққа сәлем айтам, наурыздан наурызға мен жете берейік. Ұлыстың ұлы мерекесі Еуропа төрінде де тойланды. Қарт құрлықтың түкпір-түкпірінде қазақтар Бельгияның Антверпен қаласына жиналып, наурызды бар сән салтанатмен атап өтті. Шара Бельгия қазақтарының басын біріктіріп отырған шаңырақ ұйымның 10 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Торқал тойға елімізден де біраз кісі аттанып, ән жырдан шашу шашты. Елден келген қазақтар мен Еуропада қандастарымыздың қуаныштарында шек жоқ. Көрмегелі көп жылдың жүзі болған. Құшақтасып, көрісіп, бір-біріне құтты болсын айтып жатыр. Шартарапқа шашыраған қандастардың басын қосып, наурызды бірге тойлауға шақырған Бельгия қазақтарының шаңырақ ұйымының төрайымы Ақмарал Әмірқұлова. Біздің наурызымыздың ең мақсаты ол енді тек қана осы қазақтарды ғана емес, бәріміз жиналып әрине бірге енді мәдениетімізді, тілімізді сақтап қалу ғой. Еш тілде тұрсақ та енді бәрібір өзіміздің шыққан жерімізді, тегімізді білу керек болса. Сондықтан да балаларға үлгі болсын деп, ар жақта келе жатқан бізді ұрпақтарымызға үлгі болсын деп осындай бәрі жиналыс үлкен тойлар жасап тұру керекпіз. Той дегенде қубас домалайды деп мақалдатқан Амангүл әже Даниядан арнайы келіпті. 83 жастағы кейуана шашу шашып қонақтарды қуантты. Ұлық мерекеге әжейдің Австрия, Германия, Норвегия, яғни қарт құрлықтың түкпір-түкпірінде тұратын бауырлары, құрбылары, туыстары жиналды. Тойларың құтты болсын, аман болыңдар, жылдан жылға Құдай сендерді жеткізе берсін. Наурыздарың да құтты болсын, әр заман Құдай осындай наурызға жеткізе берсін, сау аман еліміз, халқымыз тыныш болсын, жақсы болсын, қош келдіңдер бәріңдер. Еуропадағы қандастармен қауышуға ел қазақтары да асығып жетіпті. Құрғол келмей сый сияпаттарын ала келген. Жібек орамал, күміс сырға, үкілі домбыра. Тіпті Қазақ телевизиясының ардагері Гүлмария Барманбекова туған жердің бір уыс топырағын Еуропа қазақтарына тарту етті. Тосын сый атамекенін аңсаған қандастарымыздың жүрегін елжіретті. Қасиетті топырақ эстафета ретінде келесі наурызды өткізетін елге табысталып отырады. Ұлттық ән күйде алыстағы алаш ұрпақтарының көңілін марқайтты. Мерекелік концерттен соң көпшілік қазақстандық дизайнерлердің топтамасын тамашалады. Заманауи үлгіде тігілген ұлттық киімдерді Еуропада қандастар жоғары бағалады. Әрі ұнатқан қамзол көйлектерін ұлттық әшекей бұйымдарды көптеп сатып алды. Бельгиядағы наурыздан осылай олжалы болған қазақтар келесі жылы ұлыстың ұлы мерекесін Данияда тойлауға уағдаласты. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Антверпен, Бельгия. Музыка тілі әлем елдерін бір-бірімен шақындастырып, мәдени байланысты арттырады. Бұл туралы дәстүрлі Наурыз 21 заманауи музыка фестивалінде мәдени және спорт вице-министр Ақтота Райымқұлова айтты. Оның сөзінше, қазір қазақ әуенінің құдіретін шахан шырты сөзіне бастаған, сондықтан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен халықаралық фестивальге әлемдегі ең таңдаулы композиторлар мен орындаушылар келген. Жалпы қазақ музыка мәдениетінің деңгейі барлық жанрларда жоғары дамып келеді. Бүгінгі шара соның жарқын көрінісі болды, дейді музыканттар. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру атты бағдарламасында қоғамның алдында үлкен-үлкен тапсырыстар қойылды. Соның ішінде тағы бір үлкен бағыт ол заманауи қазақстандық мәдениетті бүкіл жер шарына көрсету. Осы Наурыз 21 фестивалі осы бағдарламаның шеңберінде деп ойлаймын. Балалар арасындағы суицидті болдырмау үшін бала тәрбиесіне көңіл бөлген жөн. Алматыда бас қосқан мамандар осын айтты. Олардың сөзінше, былтыр елде 154 жасөспірім өз-өзіне қол жұмсаса, жыл басынан бері 25 бала өмірін қиған. Десек те, психологтар соңғы уақытта суицид деректері азайғандығын алға тартты. Мәселен, 2008 жылы 300-ден аса жас бала қыршын кеткен. Сол тұста жасөспірімдер суицидінің алдын алу жобасы әзірленді. Соның нәтижесінде суицид жасауға асыққандардың саны 35%-ға төмендеген. Алайда қауіп әлі де жоқ емес. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.